Жексенбі күні футболдан Қазақстан премьер-лигасының 25-ші тур ойындары өтті. Петропавлдағы Қарасай стадионда жергілікті Қызылжар елордалық Астананы қабылдады. Ойын 0-2 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. Гол авторлары Абат Айымбетов және Педро Евгенио. Аталған жеңістен кейін астаналықтар турнирлік кестеде көш бастаса, ал теріскейлік ұжым әлі де 12-ші орында тұр. Қауіпті зонада тұрған Ақжайық пен Тұранның арасын 2 ұпай бөліп тұр. Естеріңізге сала кетейік, чемпионаттың аяқталуына небәрі 1 тур қалды. Жерлестеріміз чемпионаттағы соңғы ойынын өз алаңында қарашаның 11 күні Каспиге қарсы өткізеді.